Bunlar gibi söz olmayan adam indi. Kovaçta. Әрине, Азия бойынша ең танымал әнші деп еліп беріп жатқандарыңызға үлкен рахмет. Мен ғана емес, барлық әнші осындай марапаттарды армандайды. Сол себептен қазір қобалжу үстінде едім. Жаңа сахнада көрерменнің қошеметі, қолдауы мені бір керемет ләззатқа бөледі. Бұдан асқан әнші үшін әрине туған туысқандардың амандығынан басқа бақыт армандық деп ойлаймын. Сол бақытқа бөлеп жатырған менің тыңдармандарыма және де ұйымдастырушыларға үлкен үлкен рахмет. Өте қуаныштымын. Енді сөздер шын айтқанда қытай тілі мен үшін сәл біраз ауыр болды, бірақ дегенмен көрермендердің қолдауы болса әрине қытай тілінде де ән жазып қалуыңыз қажет емес деген деп ойлаймын. Білмеймін, бірақ бала кезде енді 5 жасымнан бастап музыка мектебінде оқып әлі бүгін сол музыканы оқып үйренген студент болдым. Музыканы сүйген адам жоқ, соның ішіндегі ерекше жақсы көретін тәрбие өзгеріп жатыр.